Жамбылда 24 жыл бұрын жабылған кәсіпорын жұмысшылары өтемақы талап етуде. Олар Қаратау мекемесінде өндірістік жарақат алып, мүгедек болып қалған. Олардың өтініштерін мәжіліс депутаттары өңірге барып тыңдатты. Талабын айтып жиналған тұрғындар 1999 жылы банкрот болған Қаратау фосфор зауытында жұмыс істеген азаматтар сол жылдары денсаулықтарына едәуір зақым келгендерін айтады. 20 жылдан астам уақыт ішінде 100-ге тарта адамның қазір 30-ы қалыпты. Алды 60 талқындаған талаптарын айтып талай жерге барған, тіпті сотта болыпты. Сот сол кездегі жалақы мөлшерімен есептеп шешім шығарған, ал олар инфляцияны ескеріп қазіргі орташа жалақымен есептелсін деп отыр. Біз қанағаттанбаймыз. Сондықтан бізге мемлекет қаулы шығарып, кәдімгідей өзіміздің осы жалған жарақатымыз туралы бізге мүгедектігімізді төлеп берсе басқа талабымыз жоқ. Кеншілердің талабын тыңдауға Таразға мәжіліс депутаттары мен Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау комитетінің өкілдері арнайы келді. Өтемақы туралы өтініштері орынды екенін айтып, арыздарын Астанаға жеткіземіз деп уәде етті. Біз олардың бәрін тыңдадық, алдағыда олардың жаңағы шағымдарын тағы да қарап, ажал негізінде барлығы сот жүйесінің аймағында болады деп ойлаймын. Сондықтан біз өз тарапымыздан қандай көмек керек, қандай қолдау көрсетіп, уәде бердік. 30 жаңағы мүгедектеріміз қалған, солардың құқығын қорғауға біз атсалысамыз. Жұмысшылардың арызы алынды, енді тиісті сала мамандары заң аясында шешім шығаруға жұмыс істейді. Берік Жұмабайұлы, Шернияз Боронтаев, Астана Таймс, Тараз.